барған кезде гараж және жазғы үй толықтай жанып жатқаны анықталды. Бүгін Ақжар елді мекенінде үй ауласында орналасқан гараж отқа оранды. Абырой болғанда қызыл жалыннан ешкім зардап шекпеген. Ырғыздықтың үйінен 44 дана киік мүйізі мен 12-ші калибрлі аңшы мылтығы табылып тәркіленді. Облыста жойылып кету қаупі бар жануарларды қорғау мақсатында айлық акция басталды. Қазақстан Республикасы стандарттарына сәйкес келмейтін жамылғыны алып тастап, ертең күні реденді асфальт бетон қоспасы салынады деп жоспарлануда. Қалада жол жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Арнайы мониторингтік топ жаңа жолдардың сапасын тексеріп, бірқатар кемшіліктер анықталды. Армыстар эфирде кешкі жаңалықтар студияда Салтанат Оңғар. Қазақстанның басым бөлігінде алдағы тәуліктерде күн жылыйды деп хабарлады Қазгидромет. Аптаның басында батыстан шығысқа ауысатын циклон республиканың басым бөлігінде температуралық фонның жоғарылауын тудырады. Жерге жақын антициклон жауын шашынсыз ауарайының сақталуына ықпал етеді. Алайда орталық және шығыс Қазақстанның жекелеген аудандарында түнгі және таңғы уақыттарда қатқақ байқалады делінген ауарайы болжамында. Ақтөбеде алдағы екі күнде жауын шашын күтілмейді. 8-9 қыркүйек күндері жауын шашынсыз ауа райы сақталады. Көшпелі желдің жылдамдығы секундына 2-7 метрге жетеді. Ауа температурасы түнде +4-+9 градус, оңтүстік аудандарда 12 градус нөлден жоғары. Күндіз 24-29 градус жылы болады. Ал қыркүйектің 10 күні облыс аумағының кей жерлерінде жаңбыр жаууы ықтимал. Оңтүстіктен соққан желдің жылдамдығы секундына 9-14 метрге жетеді. Сынаппағаны түнде 10-15, күндіз 20-25 градус жылылықты көрсетеді. Денсаулық сақтау министрлігінің тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитеті Қазақстанда шектеу шаралары мен карантинді енгізу бойынша ережелер белгіленген қаулы жобасын жариялады деп хабарлайды Қазақпарат. Қаулы жобасы нормативтік құқықтық актілер порталында жарияланды. Құжатқа сәйкес оба, тырысқақ, сары қызба, вирустық геморрагиялық қызбалар, ауыр жіті респираторлық синдром, вирустың жаңа кіші типі тудырған адам тұмауы және вирустың жаңа кіші типі тудырған коронавирустық инфекцияның келіну және таралу қаупы төнген жағдайда мемлекеттік шекарада елдің бүкіл аумағында кәсіпкерлік және өзге де қызметтің және халықтың өмір сүруінің ерекше жағдайлары мен шектеу іс-шаралары, оның ішінде карантин енгізіледі. Қаулы жобасы 28 тамыздан бастап 14 қыркүйекке дейін талқылау сатысында болады. Бүгін таңғы 4-ке жақын Ақжар елді мекенінде үй ауласында орналасқан гараж отқа оранды. Жалын қамтыған аумақ 80 шаршы метр. Абырой болғанда қызыл жалыннан ешкім зардап шекпеген. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер гараж ішіндегі газ балонын дер кезінде сыртқа алып шығып, жарылыстың алдын алды. Ақжар елді мекенінде Телеқоңыр көшесі 49 үйде ауласында гаражда және жазғы үй жануы туралы. Барған кезде гараж және жазғы үй толықтай жанып жатқаны анықталды. Гараж ішінде жеке автокөлігі болды. Toyota Corolla маркалы. Барлау барысында газ баллон табылды. Оны жаңа қауіпсіздік жерге орналастық. Өрттің залалы ешкім зардап шеккен ешкім жоқ. Үйінде ақбөкен мүйіздерін сақтап келген облыс тұрғыны құрықталды. Ырғыз ауданының тумасы үйінде 44 дана киік мүйізі мен 12-ші калибрлі аңшы мылтығын сақтаған. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 339-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Жойылып кету қаупі бар жануарларды қорғау мақсатында облыс аумағында арнайы жедел алдын алу шарасы басталды. Акция ай соңына дейін жалғасады. Қала көшелерін жөндеу жалғасып жатыр. Жұмыс сапасын адалдық алаңы жобалық кеңсесі мен жол активтерінің ұлттық сапа орталығы жіті бақылауда. Арнайы тексеру барысында анықталған заң бұзушылықтар мен жол жөндеу жұмыстарындағы кемшіліктер жөнінде келесі бейнематериалда.
Бөкенбай Батыр көшесіндегі мына жол бөлігінде асфальт мемлекеттік стандарттарға сай төселмегендіктен сүріліп тасталған. Енді аталмыш көшеде жөндеу жүргізіп жатқан мердігер компания Ерхат жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз қаражатына жол жабынын қайта төсейді. Бізде кемір кішкентай кемшілік болды, алдында бірге предписание берді, лаборатория. Соны қазір дұрыстап фрезамен алып жатырмыз, соны орны қалтыр келтіріп, стандарт бойынша жасап қоямыз мына жерде. Алдында кішкентай не болды, отклонение алдында кішкентай болды. Жаңағыдай заводтан келген асфальтты біз енді алдында сол уақытта білмейміз ғой немесе екенін. Сол лаборатория тексергесін, қарағасын, замечание берді, сол жағын соны қалпына келтіріп, орны сондай исправлять етіп жатырмыз. Қанша метр жер қалпына келтіріледі? Жеті алпыс метрдей. Қаладағы жол жөндеу жұмыстарына жүйелі түрде тексеру жүргізіп тұратын жол активтерінің ұлттық сапа орталығы мен адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері бұл мердігерлердің қателіктерін түзетіп отырған алғашқы жағдайы емес екенін айтады. Осындай кемшіліктер бұған дейін қаланың Абай даңғылында Жанқожа Батыр көшесінде де анықталған. Ақылықтарды айта кететін болсақ, ол Бөгенбай Батыр көшесінде, және Жанқожа Батыр көшесінде, және Абай көшесінде асфальт бетон жамылғылары асфальт Қазақстан Республикасы стандарттарына сәйкес келмейтіні анықталып, қазіргі таңда Абай көшесі жаңа шағылтасты мастикалық асфальт бетон қоспасына мердігерінің өз қаражатын есебінен ауыстырылды. Қазіргі біз тұрған Бөгенбай Батыр көшесі бұл жерде қазір фрезамен Қазақстан Республикасы стандарттарына сәйкес келмейтін жамылғыны алып тастап, ертеңгі күні реденді асфальт бетон қоспасы салынады деп жоспарлануда. Биылғы жылы қаланың 97 көшесінде жолдар күрделі жөндеуден өтуде. Мамыр айынан бері арнайы тексеру тобымен 56 көшенің асфальт жабыны зертханада тексерілген. Жалпы жол жөндеу жұмыстары қазан айында толығымен аяқталуы тиіс. Жанар Чапаева, Жаслан Жубаев, Тәулік. Қазақстанның транзиттік трафиктік бағыттағы позицияларын ұстап қалу үшін бірқатар шара қабылданады деп хабарлайды Қазақпарат. Ол үшін біз қызмет көрсету тасымалдаудың сапасы мен жылдамдығын арттыру бойынша жұмыс жүргіземіз. Осы мақсатта Қазақстанда көлік инфрақұрылымын дамыту одан әрі жалғасады. Биыл республиканың автокөлік жолдары желісінің 4000 шақырымы ашық болады деді премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр үкіметтің баспасөз орталығында. Оның айтуынша қанағаттанарлық жағдайдағы автокөлік жолдарының үлесі қазіргі уақытта 90% құрайды. 2025 жылы республикалық автокөлік жолдарының 100% қалпына келтіріліп жаңартылады. Одан бөлек сервистік инфрақұрылымды құру жұмыстары аяқталады деді ол. Ел әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Өткен тәулікте 7 адам коронавирустан, 1 адам пневмониядан көз жұмды деп хабарлайды Қазақстанның денсаулық сақтау министрлігі. Бір тәулікте 139 адамда пневмония диагнозы расталса, 60 адам коронавирус жұқтырды. Жалпы 13 наурыздан 7 қыркүйекке дейін індетке шалдыққан барлығы 106361 науқас тіркелді. 1634 пациент қайтыс болды. 1 тамыздан бүгінге дейін 27762 адам пневмонияға шалдықты. 314 адам көз жұмды. Денсаулық сақтау министрлігінің ақпаратынша, қазір коронавирустан 5073 адам емделіп жатыр, олардың арасында 30 бала бар. Стационарларда 2863 науқас жатыр, 2210 адам амбулаториялық жағдайда емделуде. Науқастардың арасында 140 адамның жағдайы ауыр, соның ішінде 18 пациенттің халі мүшкіл деп бағалануда. 24 науқас жасанды тыныс алдырту аппаратына қосылған. Джонс Хопкинс университетінің директоры бойынша әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 27 миллионнан асты деп хабарлайды Қазақпарат. Бұл рекордтық көрсеткіш. Университет мәліметіне сәйкес коронавирус жұқтырған елдер бойынша алғашқы үштікті ақш үндістан және бразилия құрайды. Үндістанда коронавирус жұқтырғандар саны өсіп, бұған дейін екінші орында тұрған бразилияны басып озды. Үндістанда коронавирус жұқтырғандар саны 4 200 000 адамнан асты. Бельгиядағы мәдениет және сауық сайран саласының жүздеген жұмысшысы Брюссельде наразылық шеруін өткізді. Олар коронавирус инфекциясымен күрес шеңберінде жаппай іс-шараларға үкімет енгізген шектеулер жұмыстан табыстан айырған алға тартады. Түнгі клубтар мен би кештер өтетін орындардың қызметкерлері тығырыққа тіреліп отыр. Бұл орындар пандемия басталғалы жабық. Пандемия өршіген уақытта Бельгияның халқына шақтағанда ковидтен Еуропадағы ең көп өлім тіркелді. Індет тарағалы 10 000 бельгиялық осы аурудың құрбаны болған. Тамыз айының соңында бұл елде кеселді жұқтырушылар қатары тағы да артты. Соңғы тәуліктерде жаңа 650 жағдай тіркеліп үлгерді.
Беларусь мемлекетінде президент сайлауынан кейінгі жаппай ереуілдер тыншымай тұр. Кеше наразылық акциясы бірнеше қалада бірлік марша атауымен өтті. Минскте милиция бүтін орталықты бақылауды ұстады. Алаңдар қоршауға алынып, даңғылдар метро жабылды. Бүтін ел бойынша 100 шақты адам ұсталған. Олардың арасында журналистер де бар. Беларусь республикасының ішкі істер министрі Юрий Караев мемлекеттік телеарна арқылы наразылық акциясына қатысушылар күш қолданса, құқық қорғау орган өкілдері оларға жауап қайтаратынын ескертті. Оппозиция ереуілдерді тоқтатпауға үндеп жатыр. Черногория астанасы Подгорицада ел президенті Милош Джукановичтің жақтастары манифестация өткізді. Ереуілге өткен аптада болған парламент сайлауының қорытындысы себеп. Парламент сайлау нәтижесінде 1991 жылдан бері Черногория билік басында тұрған демократиялық социалистер партиясы көпшілік дауыстан айырылды. Социалистер акциясына елдің түкпір-түкпірінен адамдар жиналды. Патриоттық мазмұннан бөлек ереуіл кезінде антисербтік, антишіркеулік үндеулер де жасалды. Оппозиция акцияны билік басындағы режимнің соңғы демі деп атады. Ресей ядролық қаруы бар барлық мемлекеттің қатысуымен осы салада көпжақты келіссөздер жүргізу маңызды деп санайды. Бұл туралы Известия Ресей Федерациясының сыртқы істер министрлігінің ақпарат және баспа департаментіне сілтеме жасап хабарлады. Тамыз айының соңында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ресей, ақш, Қытай және Еуропалық одақтың қатысуымен Қазақстанда ядролық қаруды қысқарту жөнінде халықаралық саммит өткізуді ұсынған болатын. Ресей тарапы бұл ұсынысқа назар аударды. Біз халықаралық қауымдастықтың барлық мүшесі сенімді нығайту, шиеленіс деңгейін стратегиялық белгісіздік пен жанжалдың жалпы әлеуетін төмендету бойынша нақты қадамдар жасайтын уақыт келді деп санаймыз. Осы тұрғыда әскери ядролық әлеуеті бар барлық мемлекеттің атсалысуымен зымыран ядролық қару саласындағы болжамдылық пен ұстамдылықты қамтамасыз етудің мүмкін шаралары жөнінде көпжақты талқылауды бастау маңызды болмақ деп атап өтті департамент. Ведомство мұндай жұмыс келісім негізінде және барлық қатысушы тараптың заңды мүдделері мен алаңдаушылығы ескеріле отырып ешқандай мәжбүрлеусіз жүруі тиіс дейді. Бұған дейін қытайлық тараптан Назарбаев айтқан бастаманы қолдайтынын білдірді. Ақш соты Виктор Храпунов пен ұлы Ильяс Храпуновқа сот өндірісінің тәртібін бұзған үшін айыппұл салды деп хабарлайды Әділет министрлігінің баспасөз қызметі. Сәйкес қаулыны Нью-Йорктың оңтүстік округі бойынша Ақш округтік соты шығарды. Бұл соттың 5-ші шешімі. Судья Кэтрин Паркер Храпуновтар көптеген заңды міндеттемені бұзған, дәлелдемелерді әдейі жойған және кейбір дәлелдемелердің өз қолдарында жоқтығы туралы жалған жауап берген деген қорытындыға келді. Сондай-ақ сот Храпуновтардың ісі бойынша кейбір сот қаулыларын, оның ішінде Ильяс Храпуновтың құпия айғақтарды рұқсат таратуға салынған тыйымды бұзған анықтаған. Қазақстанның әділет министрлігі БТА банк акционерлік қоғаммен бірлесіп 4 жылдан аса уақыт бұрын Әблязовты, Храпуновтарды және олардың сыбайластарын Қазақстаннан ұрланған ақшаны ақшта жылыстатты деген айыппен Нью-Йорктегі Флатател сот қарауына бастамашылық жасады. Шағын жарнамалық үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Бүгін Ақтөбе индустриялық аймағы басқару компаниясы мен облыстық кәсіпкерлер палатасы арасында ынтымақтастық жөнінде меморандумы жасалынды. Біз біргеміз. Жақыныңа жанашыр бол республикалық акция шеңберінде облыста 300 мұқтаж отбасыға қайырымдылық көмек көрсетілді. Нағыз қыдырыс табиғат аясында болу керек. Зимний сад мейрамханасы сіздерді жазғы алаңға шақырады. Біздің жазғы орнымыз мейрамхананың жайлылығына табиғат аясымен әрі береді. Кәуеппен люлекебаптың аңқыған иісі, гүлдермен саялы бақтың ортасында тартымдырақ бола түсті. Сарқыраманың тазалығы, салқын сусындар, шығыс және еуропалық ас үйдің тағамдары. Ал дәл қасында мейрамхананың жабық залы, би алаңы бар. Жазғы бақ, қысқы бақтың жалғасы. Өз мерекеңізді таза ауада тойлаңыз. Кіру есігі ретро-парк жағында. Так вы еще нигде не отдыхали. Ресторан «Зимний сад» – настоящий райский сад, где исполняются желания. Отдых среди прозрачных ручьев, экзотических растений и водопадов с живой музыкой и отличной кухней. Мы приглашаем вас провести банкет, свадьбу, корпоратив, деловую встречу или праздничный вечер в единственном в Казахстане удивительном и уникальном зимнем саду. Ресторан «Зимний сад» – вход со стороны ретро-парка. Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. 3W.rikatv.kz сайтында. Rikatv.kz сайтында. Хабардар бол. Тонуста бол. 101.4 FM Ақтөбе радиосы. 101.4 FM Ақтөбе радиосы.
Өңір жаңалықтары. Бүгін Ақтөбе индустриялық аймағы басқару компаниясы мен облыстық кәсіпкерлер палатасы арасында ынтымақтастық жөніндегі меморандум жасалынды. Мақсаты индустриялық аймақта орналасқан тауар өндірушілердің жұмысын жүргізу мен кәсіпкерлерге қолдау білдіру. Екі жақты құжатқа Ақтөбе индустриялық аймағы басқарушы компаниясының директоры Әлімжан Жалбатыров пен облыстық кәсіпкерлер палатасының басшысы Анар Даржанова қол қойды. Жергілікті өндірушілердің өнімінің нарыққа олардың шығуы, сатып алуларда қатысуы. Мына бүгінгі күні пандемиядан кейін арнаулы тәртіп орнатылды. Бұл арнаулы тәртіп бойынша мемлекеттік сатып алу кезінде осы жергілікті өндірушілерден тікелей сатып алуға мүмкіндік бар. Ол үшін біздің палата біздің жергілікті өнім өндірушілерге индустриялық сертификат алуына көмек көрсетеді. Осы индустриялық сертификаттың мүмкіндігімен жергілікті өндірушілер өздерінің нарыққа тауарын шығарып, көлемін ұлғайтуына толықтай мүмкіндігі бар. Ақтөбе индустриялық аймағында 28 компания бар, инвестиция сомасы 38 миллиард теңге. Бұл компанияларда 1200 жаңа жұмыс орны құрылады. Қазір индустриялық аймақта 7 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. 6,2 миллиард теңге инвестиция салынып, 340 тұрақты жұмыс орны ашылды. Жыл соңына дейін жалпы сомасы 21,8 миллиард теңге болатын 5 өндіріс орны іске қосылады деп жоспарланып отыр. 315 жаңа жұмыс орны пайда болады. Қала тұрғыны Виктор Крапивка халыққа қызмет көрсету орталығы талапқа сай жұмыс жасамайды деп наразылық білдірді. Ол карантинге байланысты біресе ашылып, біресе жабылған мекемелердің жұмыс уақытын білмегендіктен төлқұжатты рәсімде алмадым деп шағынды. Жарты жыл уақыт өткізіп алған наурыз айынан бері жаңартылмаған жеке бас куәлігі үшін тұрғынға белгілі сомада айыппұл салынуы мүмкін, бірақ ақтөбелік наурыз айында орталыққа хабарласып, ауызша өтініш тастадым деп отыр. Жұлдыз Мирханова тарқатады. Мемлекеттік қызметкерлердің салғырттығы үшін айыппұл төлегім келмейді. 78 жастағы қария осылай деп уәж айтты. Биыл ақпан айында ұзарту мерзімі өткен төлқұжат үшін туындаған дау бақандай 6 айға жалғасып келеді. Ақпан айында денсаулығы сыр берген қарт үйінен шыға алмай қалады. Өзі екінші топтағы мүгедек, қант диабетімен ауырады. Жұбайы мекеме қызметкерлерін үйге шақыртуға ұмытып кеткен. Осылайша наурыз айында карантинге байланысты қос қария мекемеге бара алмай, қызметкерлер үйге келмей шаруа кейінге ысырыла береді. Енді қарияның айыппұл төлегісі жоқ. Телефондарына хабарласа алмай қалдым. Бүгіндікке 5 рет анық соқтым. Ешкім көтермеді. Бізде жұмыстарын салғырт жасайды. Жарайды, біздер ұмытып кететін шығармыз. Олардың жұмысы ғой. Тыңғылықты болуы қажет. Карантин кезінде үйден шыға алмадым. Онлайн алу дегенді мүлде түсінбейміз. Жүріп тұруым қиын. Сөйтіп жүргенде құжатсыз қалдым. Осы мәселе тез арада шешілсе екен. Уайымдап жүрмін. Бірақ маған қатты ашулануға, уайымға салынуға болмайды. Қант көтеріліп кетеді. Онсыз да шықпа жаным деп жүрген адаммын ғой. Крапивконың айтуынша, зейнеткердің замандасында осындай жағдайға тап болған. Өзімен қатарлас танысы мекемелер карантинге жабылған айларда құжатының пайдалану мерзімі өтіп кетіп айыппұл төлеген. Наурыз, сәуір, мамыр айларында ел болып үлкен кісілер сыртқа шықпадық. Міндеттелген талапты орындадық, енді келіп айыппұл дейді. Не үшін? Зейнетақыға қарап отырған біздерге бұл тиімсіз. Үлкен сомаға шыға ма деп алаңдаймын дейді қария. Сондықтан келеміз деп уәде берген қызметкерлер ұзатпай келсе мәселеге оңтайлы шешілсе деген тілегін жеткізді. Қарияның мәселесі бойынша азаматтарға арналған үкімет, мемлекеттік корпорациясы, коммерциялық емес акционерлік қоғамы, облыстық филиалы мамандары нақты мәлімет беруден бас тартты. Баспасөз хатшысы Жанат Алдамжарова 14-14 ақпарат қызметіне хабарласқан зейнет жасындағы және мүмкіндігі шектеулі азаматтардың арыз шағымы 1-1,5 ай арасында қаралатынын мәлімдеді. Жұлдыз Мейірханова, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін республикалық «Біз біргеміз, жақыныңа жанашыр бол» акция саясында Ақтөбе облысында 300 мұқтаж отбасыға көмек көрсетілді. Акция демеушісі құрмет орденінің иегері Батыр Ана, Әбдімәлік қызы Бейбі Жамалдың ұрпақтары. Бұл шара барлық облыстарда ұйымдастырылуда. Шараның Ақтөбедегі ұйымдастырушысы облыстық Нұрғасыр орталық мешітінің ұжымы.
Құрмет орденінің егері Батырана Бибіжамал Әбдімәлік қызы бұл 1 тамыз күні дүниеден өтті. Көзінің тірісінде өзі көп балалы ана болса да, жүздеген баланы бауырына басып, өсіріп жетілдірген Жамал апа халық арасында ел анасы атанып кеткен. Ол әлеуметтік жағдайы төмен 67 отбасыға үйдің кілтін табыстады. Қажылық жасағысы келетін 80 адамды қасиетті мекенге аттандырып, жол шығынын өзі көтерді. Арыс қаласындағы жарылыста Қызылағаш пен Мақтарал аудандарындағы су тасқыны кезінде қиналғандардың қасынан табылып, оларға демеу болды. Марқұмның жақсылығын ұрпағы жалғастырып, бүгін 40 күндік садақасына орай республикалық «Біз біргеміз, жақыныңа жанашыр бол» акциясына демеуші болып отыр. Ел ішінде Жамал апа деп танылған Әбдімәлік қызы Бибіжамал апаның ұрпақтары бүгін республика деңгейінде 40 күндік садақасының орнында осындай азық-түлік тарату садақасын ұйымдастырып отыр. Жалпы Ақтөбеде 3 миллион теңге ол кісілердің бөлуімен 300 отбасыға бүгін міне осы азық-түліктер сатып алынып, мына ерікті жастардың қолдауымен, көмегімен үйлеріне жеткізіп беретін боламыз. Акцияның Ақтөбедегі ұйымдастырушылары Нұрғасыр облыстық орталық мешітінің ұжымы қазіргі таңда жұқпалы індеттің таралуы белең алып, ата дәстүріміздегі 7-сі, 40-ы, жылдық асы сияқты марқұмның сауабын арттыратын жоралғыларды жүзеге асыру қиынға соғып отырғандықтан барша ақтөбеліктерді осындай қайырымдылық шарасына атсалысуға шақырады. Мына әлі де індеттің басылмағанын ескере отырып, ақтөбелік тұрғындарға, жамағатқа осы 40 күндік, 100 күндік тағы басқа садақа астарының орнына осындай қайырымдық жасауға шақырамыз. Бұл екі есе сауап болады. Өйткені шын мұқтаждың үйіне осы азық-түлік барған кезде ол кісінің бір сіз қажетін өтейсіз. Және ағайын туыстың арасындағы індеттің таралмауына, таралуының алдын аласыз. Міне сондықтан Алла мына осы апамыздың рухына бағышталып жатқан бүгінгі 40 күндік садақасының орнына осы қайырымдылығын Алла қабыл етсін дейміз. Бүгінгі қайырымдылық шарасы республиканың барлық облыстарында өткізілуде. Атап айтсақ, әр облыстан 300, Нұрсұлтан мен Алматы қалаларынан 500, барлығы 6300 отбасыға азық-түлік таратылды. Жанар Чапаева, Жаслан Жұбаев, Тәулік.